Атадан мал қалғанша тал қалсын. Жалпылтық ағаш отырғызу акциясы аясында Қазталов ауданы 1200 түп көшетпен толықты. Ауыл елде жасыл желекпен көмкеруге арналған игіліктеске жергілікті кәсіпкерлер ұйытқы болған. Тілші бейнематериалы. Бір тал кесең, он тал ек ағидасын мұқтап ұстанған халқымыз үшін тал егу маңызды істердің бірі. Қазақ көктем келіп, күн қыза бастаған анақ ауланы тоғайлар маңын тазалап, ағаштардың түбін әктеп күтім жасаған. Қазталовтық Сартаев, Альбетьяров, Сарсенов жеке кәсіпкерлігінің қызметкерлерде қолдарына күрек алып, игістің қасынан табылды. Жомартжандар Ақкөл көлінің іргесіне 1000 түп, Құлақ елді мекеніне 200 түп тал теректер отырғызып, қалың көпшілікке үлгі бола білді. Сартаев ұжымы болып, Жалпақтал ауылы көктем ауданында 200 тал терек отырғызған болатынбыз. Бүгінгі таңда Ақкөл көлінің іргесінде 1000 тал түп теректер отырғызып жатырмыз. Отырғызған теректердің арасында қарағай, қайын, тағы да басқа тал теректердің түрлері бар. Осында игі бір іс бастап жатырмыз. Болашақта осы теректерімізге су молынан келіп, жайқалып өсіп кеткенін тілейміз. Елде болып жатқан індетті бірге жеңеміз. Ауданды жасыл желекке айналдыру жұмыстары барысында қарағай, қайын және тағы да басқа көшет түрлері отырғызылды. Ауылына қарап азаматын таны, өз кезегінде тұрғындарда егіске ұйытқы болған кәсіпкер Әлбек Сартаевқа алғыстарын білдірді. Ауылымызға белгілі кәсіпкер азамат Әлбек ағамыз өзінің мекеме ұжымдарымен бірге табиғат аясында Ақкөл Бақытты көлінің жағасында ұжымдарымен бірге ауыл азаматтарымен бірге бірігіп тал терек отырғызу игі бастамасы қолға алынып жатыр. Әлбек ағамызға үлкен ауыл атынан ризашылығымызды білдіреміз. Бұндай ізгі бастамалар жылдан жылға дамып, көркейіп, ауылымыз тек жасыл желекке толы бола берсін дегім келеді. Көктемде егілген тал теректердің жасыл желекке айналып, туған жерге көрік беру үшін күтіп баптауды естен шығармау ендігі міндет, дейді ауылдықтар. Гүлсара Марат, Ризат Леуғали, Дастан Оразбаев, Ақжайық телеарнасы.